Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі хабар тақырыбы халықаралық деңгейдегі сапалы білім. Жалпы, халықаралық деңгейдегі білім деген қандай білім деңгейін айтамыз? Және қандай қажеттілік бар? Барлық азаматтарымыз осы халықаралық деңгейдегі сапалы білім алуға мүмкіншілік бар ма? Экономикаға әсер қалай? Қоғамдық дамуына, әлеуметтік мәселеге қандай әсері бар? Осы сол туралы бүгін ойларымызды ортаға саламыз. Мүмкін бір ортақ шешімдерге шығып, бір ұсынатын мемлекеттік деңгейде ұсыныстарымыз болады шығар. Бүгінгі күні, мысалы, мемлекет білім саласына қандай міндеттер қояды? Қалай ойлайсыз, халықаралық деңгейдегі білім? Енді сіз қай жағынан болса да тәжірибеңіз бар. Жалпы біздің қоғамда адамдардың арасында қалыптасып қалған ой бар. Біздің совет мектебінің білім деңгейі өте жоғары болатын. Ол мектептер өте жақсы мектептер болатын деп. Шын мәнінде ол солай болатын. Бірақ ол өз дәуірінің, өз заманның мектебі болатын. Ал енді бүгінгі таңда жалпы білім не ол? Ол тек қана біліп қана қою емес. Ең біріншіден сол алған білімді пайдалана білу мүмкіндігі. Екіншіден қазіргі ақпараттар ағымы өте үлкен. Міне сол ақпараттар ағымының ішінен керектісін таңдап алу, оған анализ жасай алу және оны пайдалана алу, баға бере алу. Міне сондықтан да бүгінгі жағдайда біз тек қана білімді ғана емес, сонымен қатар дағдыны да айта кетуіміз керек. Міне сондықтан да халықаралық деңгейдегі сапалы білім дегенге келген кезде біздің баламыз ертең мына еңбек рыногына шыққан кезде өзінің орнын таба алу керек. Ол қоғаммен де қарым-қатынаста болу керек, ол ортамен де жұмыс жасай алу керек, оны түсіне білу керек. Өзін түсінгендігін басқаға жеткізе білу керек. Және ол басқаны түсіне білу керек. Міне, осы мәселені айтамын. Рахмет, сіз енді азаматтың тұрғысынан айттыңыз. Ал енді мемлекеттің экономикасының тұрғысында, енді сіз енді болашақ бағдарламасын басқарасыз. Мемлекетке қаншалықты біздің азаматтар халықаралық деңгейдегі білім болуын талап етеді және оның қалай әсер етеді экономикаға? Мен ойымша енді әрбір азамат менімен келісетін шығар. Осы жаңа экономика жасау үшін халықаралық деңгейдегі мамандар керек. Халықаралық білімі бар мамандар керек. Халықаралық білім дегені ол жаңағы біздің қазіргі болып жатқан әлемдегі технологиялар түсінетін қабілеттері болу керек. Көрермендер сұрауы мүмкін. Енді бүкіл Қазақстанға мына тақырыпты біз талқылап жатырмыз. Жалпы халықаралық білім маған қажеті не? Мемлекет қажеті не? Біз өзіміздің білімді аламыз. Қайтеміз халықаралық деңгейге жабыс. Ол мәселе өндіріске көзқарасты өзгерту керек. Өндірісті ұйымдастыруға көзқарасты өзгерту керек. Яғни жаңа технология керек. Ойламаған жерден шығатын технология болуы мүмкін. Инженерлік көзқарас керек. Міне, мына теория деген бір теория бар. Мынау әртүрлі есептерді шығару теориясы деген бар. Біз мысалы қазір осыны балаларға береміз. Неге? Ол деген бала мына қазіргі жағдайда қандай проблема бар? Ол проблеманы көре білу керек. Проблеманы бөліп ала білу керек, ол проблеманы шешудің идеясын табу керек, сол идеяны іске асыру керек және елге ұсыну керек. Яғни меніңше бұл жерде халықаралық білім деңгейі керек жаңа технология үшін, экономиканы дамыту үшін, жаңа көзқарас үшін, жаңа энергия көздерін ашу үшін, жаңа инженерлік көзқарас керек. Егер экономикамыз дамытқымыз келсе, міндетті де жаңа технологияны алып келуіміз керек. Бірақ жаңа технологияны іске асыру үшін міндетті түрде кадр керек. Егер біздің дайындаған мамандарымыз ескі технологиямен оқыған болса, алып келген технологиямыз жаңа болатын болса, бұл проблеманы қалай шешеміз? Мысалы, Қызылорда облысында әйнек шығаратын завод салып жатыр. Бірақ Қазақстанда бірде бір оқу орын әйнек заводына оқытатын мамандар жоқ. Сонда әйнек завод бар, амал жоқ, біз кадр шетелден алып келуіміз керек. Мысалы, сіз мұнай саласында жұмыс істейсіз. Осы шетелдегі сапалы білім алу мүмкіншілігі, мысалы, біз қаншалықты қажет? Сіз енді қарапайым ауыл мектебінен бастап, жаңағы шетелдегі Франциядағы, мысалы, керемет жоғары деңгей PhD-ға дейін білім алдыңыз. Айтып беріңізші өзіңіз. Мысалы, бір мен өзімнің мамандығымды геология саласының мысалы ретінде айта келейін. Геология саласында 93 жылы Қазақстанда 78 мың маман жұмыс істеген. Бүгінгі таңда Қазақстанның территориясын алсақ, 1,5-2,000 ғана маман істейді. Яғни кезінде Совет Союзы кезінде біз жоспарлық экономикада жұмыс жасағанбыз. Ал бүгінгі таңда біз нарықтық экономикада жұмыс жасап жатырмыз. Нарықтық экономиканың өзінің әрбір мамандарға өндіріске қоятын өзінің бір несі болады, талап болады.
ол талабы жаңағы шетелдің озық технологияларын қолдана білу. Мысалы жаңағы халықаралық деңгейдегі білім деген мәселеге келсек, яғни шетелден біліп келген, шетелден білім алып келген мамандар сол жаңағы озық технологияның тілін білу деп түсінуге болады. Дұрыс айтасыз. Бұл жерде міне үлкен мәселе былай. Енді біз түсіну үшін жалпы білім саласы ол тек қана басқару жүйесі емес біз ойлайтындай. Мысалы балық өсірудің шетелден жақсы технология бар. Тауық өсірудің бізде жақсы мамандалатын, оқытатын мықты орталық жоқ. Мысалы тауық өсіруіміз керек, немесе шетелден жаңағы сиыр өсіретін мысалы технология алып келді. Қызылордада жасап жатыр Қазалы ауданында. Бірақ мекеме басшысы, шаруашылық басшысы айтады, маман жоқ бізде сол. Шетелдің технологиясымен өсіретін жаңағы заводты іске асыру үшін. Енді сұрақ сізге. Мысалы, сіз Қазақстанда да білім алып көрдіңіз, шетелде білім алып көрдіңіз. Оның айырмашылығы қандай? Шетелде білім алған мамандар, олар біріншіден ағылшын тілін біледі, екіншіден жаңа технология, озық технологияның жаңағы әдістерін біледі. Сол тәжірибені алып Қазақстанға келіп, олар өндіріске өз біздің экономиканың өсіне өз үлесін қоса алады. Дүние жүзіндегі барлық техникалық ақпарат, әсіресе білім саласында ақпарат ағылшын тілінде. Оны біз мойындауымыз керек. Бірінші кезекте ақпаратқа қол жетілді. Екінші жаңа технология. Ал енді біз жалпы мемлекеттік деңгейде осы халықаралық деңгейдегі білім беру жүйесін іске асыру үшін, мысалы, мүмкіншілік беру үшін. Біз ең бірінші мына болашақ бағдарламасын іске асырып бастадық. Осы тақырыпқа қатысты біз арнайы ақпарат дайындадық. Болашақ бағдарламасының тарихы жайлы сол экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Елбасымыз 1993 жылы осы стипендияны жариялады. Бұл болашақ стипендиясының басты мақсаты шетелде біздің экономикамызға керек мамандар дайындап, біздің экономикамызға оны қайтарып, олар үлес қосу керек та біздің дамуымызға. Осы 22 жыл ішінде 11727 стипендия берілді. Көріп отырсыз мына графикті. 94 жылдан бастап стипендия беріле басталды. Ал 2005 жылы елбасымыз бұл стипендияны 3000-ға дейін өсірді. Сол кезден бері стипендия саны өте жоғары. Бұл стипендия барша біздің халқымызға, жастарымызға ашық. 50-60 адам жылына өтпейді, қазір 1000-ға жуық адам қазір өтіп жатыр, да, стипендия алып жатыр. Қазір көбінесе сол гуманитарлық бағыт, медицина бағыт, және техникалық бағыты бойынша, не көріп отыр, статистика бойынша қаншама стипендия берілді. Соның ішінде ең көбі сол магистратура бойынша оқып келді. Қазіргі кезде. Бір кезінде бакалавриат болды. 2008 жылдан бастап, 2011 жылына жылы бұл бакалавриат бағдарламасы тоқтатылды. Сіз білесіз, Назарбаев университеті іске кісті құрылды. Сол уақыттан бері бакалавриат арқылы біз жібермейміз. Жалпы мынау дайындаған мамандар бойынша, мысалы, көбінесе гуманитарлық сала болып кетті бізде. Кейін біз білетініміз техникалық салаға көбірек көңіл аударып бастадық. Ең бастысында енді ана 94 жылдан бастап көбінесе сол дипломатия, халықаралық қатынастар мамандықтар бойынша жіберілді, халықаралық экономика бойынша. Ал 2005 жылдан бастап сол техника мен медицина саласына көңіл бөле бастады. Осы жылы тіпті біз жаңа квоталық категория жасап отырмыз, санат. Барша біздің инженерлерімізге, техникалық мамандарымызға дербес магистратура бар. Тілі төмен болса да, ағылшын тілі болса да, осы жылдан бастап 2 жыл тәжірибесі болса, жалпы өндірістегі тәжірибе, бізге келіп магистратураға бара алады. Ал енді мынау болашақ бойынша 11000-нан астам студенттер оқыттық. Бірақ мемлекет тарапынан одан да көп қажет бізге. Ол жеткіліксіз. Сол себептен мемлекет тарапынан қандай бір бағытта көзқарастар бар? Соңғы мемлекеттік органдардың біз өтініштерін қарап шықтық. 40000-ға жуық бізге жаңа мамандар керек. Әр сала халықаралық деңгейге сәйкес. Біз тек қана жылына бір мың жіберіп отырмыз, да? 1000-ға жуық. Қалып келатырмыз ғой. Сол себептен болашақ барша біздің экономикаға керек мамандарды онда мұндай дайындауға мүмкіншілік жоқ қаражат жағынан. Сол себептен біз өз ішімізден жақсы мықты оқу орындар жасау керекпіз. Бірақ халықаралық деңгейде жұмыс істей алады. Халықаралық деңгейдегі және осы болашақ стипендиясымен бітіріп келгендер, келген мамандар осы мектепке барып, сол оқу орындарға барып, солардың әлеуетін көтеруге үлес қосу керек, менің ойымша. Соны жасап жатады. Бірінші барып келгендер оқып, қазір өздері кадр дайындауға көмектесуге араласу керек. Менің ойымша президентіміздің басты мақсаты, осы болашақ стипендиясын жасаған мақсат, сол кадрларды дайындап,
ертең келгеннен кейін осылар бізді экономикамызды көтеріп барша осы медицина саласын болсын, мәдениет саласын, білім саласын көтеру үшін керек мамандар. Ал енді жоғары білімді айтайық. Жалпы білім саласында сіз енді мамансыз. Тек қана болашақ бағдарламасын басшысы есебінде емес. Жалпы шетелдегі және біздегі білім жүйесіндегі айырмашылығы. Біздің білім жүйесіндегі қандай кемшіліктер бар? Енді біздің білім жүйеміз жаман деп айта алмаймын. Өйткені осы біз мектептен шықтық өз басымызды. Ауылымыз мектеп бітіріп, Ақтөбе қаласына көшіп, сол жердегі мектепті бітіріп. Сіз өзіңіз де ауыл мектебінде? Евразия ұлттық университеті осы Астанада бітіріп, одан кейін шетелге барып, жақсы оқып келіп, осы қазір осы жерде тұрғанының басты жаңағы себепкері ол біздің білім жүйеміз. Өйткені біздің мектебіміз жақсы білім берді бізге. Сол арқылы біз шетелдің білімін де қазір алып келдік. Бірақ деген сөз бар. Бірақ енді әрине біз енді Совет одағының кезінде болғаннан кейін көптеген технологияны қалып қойдық. Көптеген жаңа дүстірден қалып қойдық. Сол себептен қазір біз сол білімді өзіміздің жүйемізге келтіру керекпіз. Сол үшін айырмашылығы біріншіден енді жаңа Күлшінікітан айтып кетті. Критическое мышление, да? Yeah. Студенттер, жалпы оқушы, ақпарат көп қазір. Интернет арқылы бәрі. Осы ақпаратты түсініп, сын көзбен қарап, оны қолдану. Оны біздің мектеп өкінішке орай көбі сөйлетпейді. Oh. Соны сын көзбен қарау әдістерін біз алу керекпіз. Mm-hmm. Екіншіден, жалпы енді сіз білесіз шетелде білім жүйесі нарықпен бірге жұмыс істейді. Қандай нарыққа керек мамандарды жоғары оқу орындар дайындайды. Қандай біздің нарыққа мысалы қабілеттер керек, сол қабілеттерді береді. Біздің өкінішке орай көптеген жоғары оқу орындарымыз нарықтан ашық жұмыс істейді. Бір 50 мың мысалы юрист шығарды. Ол сол қаншама юрист керек пе бізге? Нарыққа ертең қайда жұмысқа барады? Сол нарықпен компаниялар, бизнес және білім жүйесі бірге жұмыс істесе, біздің оқу орындар, жоғары оқу орындар азаматтардың сұранысына қарап дайындады, бірақ нарықтың сұранысына қарап дайындаған жоқ. Сөйтіп біз балансты бұзып қойдық, солай ғой. Өндіріс пен білім жүйесі өзінің мақсаттарын бірге ойлану керек. Қандай мақсаттар бар? Не үшін осы мамандар бізге керек? Бірақ әрине, білім жүйесінің басты да мақсаты ол тәрбиелеу. Жақсы азамат шығару. Тек қана осы нарыққа керек маман емес, толық азаматты шығару. Өз елін сүйетін, әлемді түсінетін сондай мамандар дайындау керек. Рахмет. Ал енді сіз дұрыс айттыңыз. Болашақ пен барлығын оқытуға біз кез келген мемлекеттің мүмкіншілігі жоқ. Қажет те жоқ шығар. Бірақ бізге басты мақсат сол жақтағы жүйенің ең ұтымды әдістерін алып келіп бізге енгізуіміз керек. Университеттерге енгізіп көрдік. Әртүрлі реформа жасадық, бірақ өкінішке орай университетке мектептен жақсы сол жүйені түсінетін балдар келмесе, университетте ондай өзгеріс жасау мүмкін емес. Жаңағы әр студент өзі мамандығын таңдайды, өзі жаңағы пән таңдайды, өзі жаңағы оқу жүйесін өзі реттейді дегенге мысалы оған дайын емес, өзімен өзі жұмыс істейтін. Сосын амал жоқ, бізге түсінік келді, мысалы Назарбаев зияткерлік мектеп жүйесін жасады. Енді осы сіздің мектеп қазір енді жан жақтан аталып жатыр, жетістіктері бар. Қандай тәжірибе алдыңыз? Қандай тәжірибеге сүйендіңіз? Мына жалпы мынау білім жүйесіне байланысты еліміз тәуелсіздік алған бірінші күннен бастап білім сапасы, орта білім сапасын көтеру туралы мәселе біздің мемлекетімізде бірнеше бағдарламалар арқылы қаралған. Біз өкінішке орай кейде тарихымызды ұмытып кетеміз де айтпаймыз. Мысалы сонау қиын 90-шы жылдар естеріңізде болса, сол жерде елбасы дарын бағдарламасын жіберді. Дарын бағдарламасының аясында олимпиадалар өте бастады. Біз халықаралық деңгейдегі олимпиадаларға қатыса бастадық және дарын мектептер ашыла бастады. Одан кейінгі білетін болсаңыздар, жалпы біздің мектеп оқулықсыз болмайды. Бізде өзіміздің төл оқулықтарымызға байланысты бағдарлама ашылды. Оның сыртынан енді айланып тағы да ары қарата жүретін болсақ, біз түсіне бастадық. Бүгінгі таңда біздің балалар үшін бір тілдің, екі тілдің аздық ететін. Тағы да бірнеше тіл білу керек. Осыған байланысты 2005 жыл біздің елімізде мұрагер мектептер ашыла бастады. 2008 жыл елбасының тапсырмасымен тұңғыш президентіміздің интеллектуалды зияткерлік мектептері ашылды. Және елбасы үлкен тапсырма қойды алдымызға. Бұл мектептер ең бірінші
химия, физика, биология, математика бағытындағы мектептер болған дұрыс еді. Және екі үлкен талап қойылды. Бірінші талап дарынды талапты балаларды оқытып, тәрбиелеп шығару болса, екінші жағынан бүкіл халықаралық деңгейдегі жақсы дүниелерді алып келіп, жинақтап, соны өзіміздің ұлттық мектебімізге ұсыну мәселесі болды. Міне осының айналасында жұмыс істеген кезде біздің Назарбаев зияткерлік мектептері үш бағдарлама жасады. Қазір біз үшінші бағдарламамен жұмыс істеп жатырмыз. Ең бірінші жасаған бағдарламаны Москва мемлекеттік университетінің жанында Солнце деген бар. Сол кісілермен бірлесіп жасадық. Екінші бағдарламаны қазақстандық ғалымдар жасады. Бұл жердегі біз пәнді тереңдетіп беруден ары аса алмадық. Сондықтан да біз дүниежүзілік тәжірибені зерттеуге шығып, мына Кембридж университетінің базасымен, факультетімен жұмыс істеп, қайтадан қарадықтағы біздің қазіргі ұсынып отырған бағдарламамыз, бұл екі ең үлкен ерекшелік бар. Бірінші ерекшелігі, ол ұлттық құндылықтар негізінде дайындалған. Жаңағы әне өте дұрыс айт. Біздің мектептің ең бірінші міндеті азамат тәрбиелеу. Міне ұлттық құндылықтар негізінде тәрбиелеу. Оның үстіне білесіздер, мәңгілік елдің идеясы келді дағы, сол құндылықтар арқылы қазір бағдарлама жақсы жүрді. Екінші мәселе, бұл балалар бір нәрсе жасау арқылы үйренуі керек. Дайын нәрсені, дайын информацияны балаға беруге болады. Бірақ ол дайын күйінде қалай қабылдайды. Ал бала сол информацияны өздігімен ізденіп табу жолын үйренеді. Міне бұл деятельный подход дейді. Міне сондықтан да бұл жерде мен айтайын деп отырғаным, міне бұл ең негізгі ерекшелігі осы да. Сонда біз енді түсінікті болу үшін, біз бір жағынан айтамыз, Назарбаев зияткерлік мектеп. Енді халықаралық ең озық технологиямен пайдаланып балдарды оқытып жатыр. Екінші жағы, біз ұлттық барлық құндылықтарымызды енгіздік. Мынау жаңа технологиялардан атап айтқанда бір 5-6 негізгісі және ұлттық жағынан негізгілерін атап шықсақ, сонда бір жүйе құрылғанын түсінеміз. Жақсы. Мысалы, біздің Қазақстан мектебінің балаларына не жетпейді? Сыни тұрғыдан ойлау мәселесі жетпейді. Яғни бізге балалар өзінің ойын ашық айтып жеткізу мәселесі жетпейді. Міне, айтса жаттап айтады. Айтса жаттап айтады. А ол өз ойын айту керек. Екінші, мынау сыни тұрғыдан жазу мәселесі. Біз шығарма жазамыз. Дайын материалдар арқылы, дайын тақырыпқа жазамыз. Ал балалар мысалы, мен осы болашақ бағдарламасы бойынша комиссияның құрамында болдым. Балалардан сұрайсың ғой, сен не үшін бара жатырсың деген сұраққа жауап бере алмайды. Себебі мотивацияны жасай алмайды, ойын жеткізе алмайды. Міне осы мәселелер жасауымыз керек. Енді егер келетін болсақ, мысалы математикада бізде бірнеше программада, бірнеше тақырыптар біздің бүгінгі сабақ беретін мектептерде жоқ. Бірақ PISA бойынша оны бүкіл дүниежүзінің балалары оқиды. Жаңа тараулар бар қосылған. Сосын мысалы химия, физика, биологиядан эксперименттер. Эксперименттердің саны мысалы жай қарапайым мектептерде аз. Біздің мектептерде ол көп. Бала эксперимент жасау арқылы үйренуі керек. Келесі мәселе бұл интеграция мәселесі. Материал өте көп, оны азайта алмайсың, оны беру керек балаға. Яғни пәнаралық, пәнішілік интеграция керек. Міне осы мәселеде жатыр. Ең негізгі мәселе, ерекшелік неде? Күтілетін нәтиже. Яғни бағалау жүйесі өзгерді. Бала 5 алу үшін ол ана күтілетін нәтижені түгел орындауы керек. Жалпы өзіңіз дұрыс айттыңыз, бұл мектептегі талаптар, осы жағы сіз айтқан талаптар, дамыған мемлекеттің барлық мектептеріне осындай талап тұр. Яғни осындай талаптар дамыған мемлекеттерде қойылады. Интеграция халықаралық деңгейде. Мысалы PISA-да неге біздің Қазақстанның мектептерінің оқушылары нашар қала береді? Осыны айтуымыз керек қой, нашар. Себебі PISA алған біліміңді пайдалануды тексереді. Иә, дұрыс айтасыз. Сыни тұрғыдан ойлау жүйесін тексереді. Ал біз нені тексереміз ЕНТ-де? Біз ЕНТ-де балалардың фактологиялық алған білімін көлемін тексереміз. Өкінішке орай солай. Ал енді бұның өзінде мен қазір айтайын сіздерге. Бүгінгі былтырғы 2015 жылы ЕНТ тапсырғанда ең жақсы мектеппенен ең нашар мектептің көрсеткішінің айырмашылығы 66%-дан жоғары. Ең жақсы оқушы мен ең нашар оқушының көрсеткіші айырмашылығы 100%. Ал ең жақсы білім жүйесінде ең нашар мектеппен ең жақсы мектептің айырмашылығы өте аз болу керек. Енді бұл жерде сіз қысқаша ғана енді біздің ұлттық қандай құндылықтарды енгіземіз, бір қысқа жауап берсеңіз. Яғни бұл жағынан ұлттық құндылықтарға байланысты үлкен-үлкен бірнеше проектілер бар. Бұл проектілердің ең үлкені туған елге тағзым. Яғни балалар өзіміздің Қазақстанға шығады және ол тек қана көріп қана қайтпайды, екі түрлі бағытта тәжірибе жүргізеді. Бірінші ғылыми, химиядан, физикадан, биологиядан алған білімдерін пайдалану үшін топырақтың құрамын зерттейді, судың құрамын зерттейді. Екіншіден сол өлкедегі өндірісті қарайды, сол өлкедегі мәдени мұраларды қарайды, сол өлкедегі барған ауылдағы көше неге осы азаматтың атымен аталған. Осы тіл мәселесі бойынша. Тіл мәселесіне байланысты бұл әдейі жасалып отырған дүние.
Екінші мәселе, бізде 100 қазақтың әні деген бар. Біз балаларға қазақтың әндерін үйрету арқылы балалардың бір жағынан тілін шығарсақ, екінші жағынан біздің ұлттық мұраны сақтауымыз керек, жеткізуіміз керек. Тағы бір мәселе, біздің зияткерлік мектебінің оқушылары оқитын 100 кітап. Жалпы кітапқа байланысты бізде үш үлкен бағдарлама бар. Біріншісі 100 кітап, 60-ы таза қазақ тілінде оқиды балалар, 40%-ның 20%-ын таза орыс тілде, 20%-ын ағылшын тілінде оқиды. Екінші, бізде бір уақытта 20 минут бүкіл мектеп кітап оқиды. Үшінші бағдарлама бұл, өзің оқтың ба, жолдасыңмен бөліс. Осы жерде мен енді жаңағы әрине айта берсек жетістік көп, бірақ мен өзім зияткерлік мектепке барған кезде орысша оқыған балалар 2 жылдан кейін тек қана қазақша сөйлеп қана қоймай, ойын жетік қазақ тілінде ойларын айтып, қазақша менталитет пайда болған. Назарбаев университеті. Қалған университетке қарағанда айырмашылығы қандай? Назарбаев университетінің 4 қағидасы бар, мысалы үшін. Бірінші, бұл мынау білім жүйесін реформалау жөнінде көшбасшы болу керек. Яғни инновациялық университет болу керек. Және екінші, академиялық жағынан көшбасшы болу керек. Яғни академиялық жағынан көшбасшы болуда, өздеріңіз білесіздер, Назарбаев университетінде бүкіл дамыған мықты университеттердің мамандары, оқытушылар, профессорлар тартылды. Біздің Назарбаев университеті, өздеріңіз білесіздер, ғылыми университет. Сондықтан да бұл университеттің тек қана біліммен ғана емес, сонымен қатар бакалаврдан бастап магистратура, PhD оқудың барлық сатысында жастарды ғылымға бағыттау. Ол ғылымда жаңағы біздің әріптес университеттеріміз, жаңағы дүниежүзінің ең мықты университеттерінің мамандары бірлесе отырып, біздің студенттермен бірлесе отырып ғылым жасап жатыр. Және басқа университеттен тағы бір айырмашылығы, біз ол балалардың, оқытушылардың да және студенттердің де болашағына жасаған ғылыми зерттеулерін әлемге шығаруға мүмкіндік туғызып отыр университет. Мен түсінігім бойынша ең негізгі айырмашылығы Назарбаев университет ол халықаралық стандартта білім беретін оқу орны болып саналады. Ең негізгі айырмашылығы, біздің Қазақстанның мектебін бітірген, 11-ші класты бітірген бала Назарбаев университетінің бірінші курсына тікелей түсе алмайды. Foundation-сыз. Деңгей жетпейді. Ал біздің университеттер сол ана орта білім кезінде берілмей қалған дүниені беру үшін уақыт жоғалтады біздің вуздар. Міне, мен бұл жерде не үшін айтып отырым? Біздің бұл басымыздан қазір өтіп жатқан дүние. Біздің мектепті бітіріп келген балалар басқа Қазақстанның вузына түскен кезде ана 11-ші жылдықты бітіріп келген баламен бірге отырады да, кейбір материалды қайталауға қажет болады. Ал шын мәнінде, егер де біз қазір 12 жылдық білім жүйесіне көшіп, балаларға түгел берсек, ертең ана вуздардың да оқу бағдарламасы Назарбаев университеті сияқты өзгерер еді. Өте дұрыс айтасыз, бұл үлкен проблема. Қазіргі кезде енді 7000-ден астам мектеп бар. Назарбаев зияткерлік мектебі көп емес. Қалған мектептерде жылына 100000 баладай бітіреді. Өкінішке орай, білім деңгейі әрқайсысының әртүрлі. Ол жоғары деңгейде, мына халықаралық стандарттармен білім алу үшін барлық облыстарға, барлық мектептердің оқушыларына сапалы білім алуға қандай мүмкіндік жасап жатсыздар? Жалпы тек қана болашақ бағдарламасының проблемасы емес, бұл жалпы жүйенің проблемасы, жүйелі проблема. Біз яслидан бастап мектеп ең мықты жағы сапалы білім беру керекпіз. Сондай балалар болашаққа да түсе алады. Әрине біз ең мықтыларын алып жатырмыз да, болашақ бағдарламасы мектептен кейін, сосын жоғары оқу орнынан кейін келеді, бізге түседі. Ең мықтылар түседі. Ол осы деңгейге, ол да дұрыс шығар. Бүкіл әлемдік стипендиялар алсақ, осындай стипендияларға ең мықтылар, ең дарындылар түседі. Бірақ біз жалпы мектеп барша азаматтарға, барша жастарға равный возможность дейді орысша айтқанда. Сонда жасау керек. Мүмкіншіліктер біреу болу керек. Мысалы, мен оқиым, басқа бала, мысалы, Назарбаев зияткерлік мектепте оқиды. Біз екеуміз де сапалы білім алу керекпіз. Ол қажет. Өйткені біз мемлекет осында жағдайларды баршамызға жасау керек. Екіншіден... Ол бір айырмашылығы көрініп тұрады. Мысалы, мен енді соңғы статистиканы көрдім. Болашаққа түсетін балдардың 60%-ы ол Алматы немесе Астана.
Енді бүкіл Қазақстан, мысалы, оңтүстік Қазақстан облысының балдары 5% ішінде. Оңтүстік Қазақстан облысында жастардың жартысы тұрады деп айтсам, қателеспеймін. Сонда әсіресе ауылда тұратын балдарға қиын. Ауылда тұратын балдар балабақшаға бармаған. Ағылшын тілін дұрыс білмейді мысалы. Осы проблемалар... Біз оны түсінеміз. Қалай жеткіземіз? Біз проблемаларды біз білеміз. Мысалы осы квоталық санаттар пайда болғанын себебі де біз түсініп отырмыз. Мысалы, біз қазір жанар мына жерде біздің стипендиатымыз тұр, да? Журналист. Тіл жағынан, ағылшын тіл жағынан төмендеу. Енді барша себептер болған шығар, да? Мектепте мүмкін оқу деңгейі емес, жалпы тіл білу беру деңгейі төмен болған шығар. Орта жоқ шығар мысалы. Сол себептен қазіргі біздің болашақ бағдарламасына сондай квоталық санаттар жасалып отыр. Ауылдың балдарына бөлінеді. Ауылдың мектептен шыға ма, қалалық мектептен шыға ма? Бірақ олар мысалы журналист болса, мемлекеттік қызметкер болса, ғылыми қызметкер болса, әлде педагог болса, олар квоталық санат ретінде бізге келіп, IELTS деген бір ағылшын тесті 5 деген балл көрсету керек осы жылдан бастап. Ал екі шетел оқу орнына түсу үшін 7 керек мысалы. 2 балл жетпейді. Ол 2 балды біз осы Қазақстанда жетілдіреміз. 2 тілдік мектеп аштық. Осы 2015 жыл, осы жылы аштық. Сол жерде 6 ай тілді оқытамыз, ағылшын тілін. Сосын келесі 6 айға шетелге жібереміз. Сол 12 айдың ішінде жас азамат жақсы тіл біліп шығу керек. Сосын шетелге оқу орнына түседі. Бұл өте, мынау біздің көрермендерге өте жақсы жаңалық деп есептеймін. Мысалы, кейбір балалар өкінішке орай сапалы ағылшын тілін оқуға мүмкіншілік болған жоқ. Бірақ осындай жаңалықтар арқылы 6 ай Қазақстанда оқиды, өз жерінде. Шетелге бірден баруға үрей ұшып, әлі батылдығы жетпеген жастарға, ауылдың жастарына. Алдымен осы жерде 6 ай оқиды да, келесі 6 ай шетелде оқиды. Мысалы, жақсы жаңалықты есептеймін. Осы жерде, мысалы, мәселені квотамен шешуге болады. Бірақ мемлекет тарапынан жалпы балалардың барлығына сапалы білім беру үшін қазір үлкен шаралар атқарылып жатыр. Мен соны айтқым келіп тұр. Себебі қазір квота беру арқылы балаларды бөлек жинап оқытып жеткізуге болады. Бірақ біздің міндетіміз барлық балалар, мысалы ЮНЕСКО қазір бұрын айтатын, бәріне бірдей правада оқыту. Қазір айтады, бәріне бірдей правада сапалы білім беру дейді. Сапалы білім. Міне осыған байланысты неліктен Назарбаев зияткерлік мектептері құрылды? Экспериментті ертең мектепке шығару керек. Осыған байланысты жаңа мұғалімдердің білімін жетілдіру институттарында қазір жаңа бағдарламамен мұғалімдерді оқытып жатырмыз. Содан кейін мәселе. Үш деңгейлік курстарды. Содан кейін тағы бір мәселе бар. Бізде ағылшын тілінде балалар неге сөйлемейді? Себебі біздің ағылшын тілін, біздің балаларды біз грамматикалық аударма әдіспен оқытамыз. Біз қазір жаңа бағдарлама жасап отырмыз. Яғни баланың 4 тілдік дағдысын дамыту керек. Сөйлеу, оқу, жазу, тыңдалым деген. Міне методиканы өзгертіп, балаларға беретін болсақ, тілді меңгермейтін қазақтың баласы жоқ. Сондықтан квота дұрыс дүние, бірақ мемлекет қазір қарап отырған жоқ. Екінші жағынан осындай үлкен бағдарлама алып келіп жатыр. Рахмет. Ал енді тіл оқытудағы қандай проблема бар? Мысалы, сен енді Қызылордадан мектеп бітірдің. Дегенмен де өзіңді ғана айтпай, ауылдың балаларын, жалпы қазақша оқитын балаларында қандай проблема бар тіл оқытуда? Қазіргі таңда расымен де статистика бойынша Астана мен Алматы көбінесе халықаралық болашақ бағдарламасынан түсетін. Басты не себепті осы бағдарлама арқылы айтқым келеді, мен ауыл аймақта тұратын менің замандастарыма, жас буынға ең бірінші армандаудан қорықпаңыздар деген келеді. Биік мақсат қоя біліңіздер, армандау көкжиектеріңізді кеңейтіңіздер деймін. Расымен де мемлекет бізге аналогы жоқ әлемдегі тамаша бағдарлама ұсынып отыр. Осы бағдарламаны пайдалана біліңіздер. Жаңа Ғани Сақтағанұлы айтты, егер де ағылшын тілі деңгейіне жетпесе, бізде арнайы квоталық қазір бірнеше санаттар бар. Оның ішіне егер де сіз журналист болсаңыз, жаңа айтқан ғылыми қызметкер, медицина маманы, өзге де секілді болатын болса, ендеше сізде ағылшын тілін сәл ғана көтеріп 5 деген деңгейге жеткізсеңіз, сіз ағылшын тілімен ары қарай бірнеше кезеңнен өтіп, болашақ бағдарламасының стипендианты болуға барынша мүмкіндіктеріңіз бар деңгейде. Бұл жерде бар ғой, бізде расымен де ағылшын тілін оқытуға, жаңа критикалық ойлауға деген секілді ол біздің жүйемізде бар кінарат. Бірақтан егер де адамның мотивациясы, амбициясы мықты болатын болса, ағылшын тілін көтеріп осы бағдарламаға міндетті түрде қатысу керек деп санаймын. Сосын енді жаңа
жалпы енді стипендиант ретінде айтатын болсам, менің өзім 2014 жылы осы стипендияға ілінбей, бірақ алған бетімнен таймай келесі жыл 2015 жылы осы стипендия егер болған адам. Сондықтан мақсаттарыңызға талмай жете біліңіздер деймін. Ал енді деңгей қандай кезеңдерден өттік дейтін болсақ, біріншісі ол ағылшын тілі. Ағылшын тілін егер де сіз квоталық санатқа жататын болсаңыз, IELTS биылдан бастап 5, сол 5-ке жеткізсеңіз, одан кейін қазақ тілі деңгейіңіз болады. Қазақ тілін енді ес қазақтың барлығы, тіпті мен өзім көзіммен көрдім, қаншама осы өзге ұлт өкілдерінің өзі жақсы деңгейде тапсырды. Қазақ тілінен өтесіз, одан кейін психологиялық тестен, егер де шынайы жауап берсеңіз, ол психологиялық тестен өтесіз. Енді ең бір қиын кезеңдердің бірі, 2014 жылы мен құлаған кезеңдердің бірі, ол ұлттық комиссия. Ұлттық комиссияға келгенде, сіз әрине Қазақстан тарихын, өзіміздің ата заңымыз, конституциясын жіті білуіңіз керек, бірақ одан бөлек сізге ең бірінші қоятын сұрақ, не себепті сен болашақ стипендиясын егер болуың керек? Америка Құрама Штатынан Данияр Қонғажаев деген студент болашақ бағдарламасымен оқып жатыр. Сол студенттің пікірін тыңдайық. Қандай қиыншылықтар бар, қандай жетістіктер бар, қандай ойлары бар? Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. 2014 жылы желтоқсан айында болашақ бағдарламасының стипендиант атанған кезде конкурстар мен үшін соншалықты қиын болған жоқ. Бірнеше турдан тұрады. Алайда қазір сол 2 жылдан бергі уақыттың арасында болашақ бағдарламасында біршама өзгерістер болды. Соның ішінде IELTS, яғни тіл білімін қойылатын талапты жоғарылатты. Бұл да байқауға қатысушылардың санын азайтуы мүмкін, немесе қиындатуы мүмкін. Одан кейін биыл естіп жатырмын, жаңа эксперттер тобы жасақталып жатыр екен. Олардың қаншалықты тиімді болатынын біз алдағы уақытта ғана көре алатын боламыз. Мен бір сұрақ қойсам, сіз оқып жатқан мемлекетте, жалпы Қазақстан біздің білім жүйесі қандай айырмашылықтары бар? Мұнда студенттің қалай түсінгенін қадағалайтын болады. Қалай түсінгенін соны пысықтап сұрайды. Қалай түсіндің, нені түсінбедің, және түсінбеген нәрсеңді өздері түсіндіріп беруге тырысады. Яғни мысалы магистратурада немесе бакалаврда оқитын болсаңыз, әр профессордың, мысалы профессор бұнда көбінесе біздегідей қағазбастылыққа көп кетіп қалмайды, тек көбінесе ғылыми жұмыстармен жүреді мұндағы профессорлар. Мұндағы профессорлар сізге сабағын, лекциясын өтуі мүмкін, өтеді, және оның өзінің бір арнайы уақыттары болады. Сол уақыттарда сіз сол оның телефонмен хабарласып, немесе телепошта арқылы жазысып, сонымен кездесіп, өзіңіз түсінбеген, лекцияда түсінбеген сұрақтарыңызды қойып, жауап аласыз. Және ол сізге уақытын арнайы бөлетін болады, 1 сағат, 2 сағат дегендей. Және мұнда студенттерге сыни ойлау тұрғысынан өзін дамытуға көп мүмкіндіктер береді, көп сол жағынан көп қамшылайды десе болады. Және салыстырмалы түрде айтатын болсақ, енді Қазақстандағы жоғары білім саласында біршама ерекшеліктер бар. Бізде көбінесе жалпылама, мысалы магистратурада мысалы жалпылама оқытады. Ал мұнда магистратура өзі екіге бөлініп кетеді Америкада. Ғылыми бағытқа қарай кететін магистратура, яғни сіздің ғылыми зерттеу жұмыстарына қалай бағыттайды. Және мұнда магистратура көбінесе сізді мамандыққа дайындайды. Сіз қандай да бір мамандықты оқып келдіңіз бакалаврда, енді соны ары қарай тереңдетіп маман болуға дайындайды. Тағы да бір студентіміз бар, ол өз пікірін айтады. Данияр Мұханов Ұлыбританияда оқиды екен. Пікірін тыңдайық. Мен оқып жатқан Ұлыбритания елінің оқу жүйесі біздің қазақстандықпен тан сәл басқа. Мұнда көбінесе студенттің жеке өзінің жұмысына қатты көңіл бөледі. Себебі мұнда бір семестр бойы бір курстық жұмыс жазамыз, бір емтихан болады, басқа ештеңке жоқ. Бірақ сол курстық жұмыстың барысында бүкіл білімімізді көрсетуге тырысамыз. Мен ойымша бұл жерде тағы бір керемет ой айтылды. Енді әрине біз айырмашылығымызды да көрдік, бірақ бір маған ұнаған нәрсесі, бұл біздің студенттер шетелге барса, сол арқылы біздің студенттерді тану арқылы мемлекетіміз таниды. Біз дәрежесін көтереді осы бойынша. Мысалы, біздің студенттер қазір көбірек баруға, қандай өзгерістер бар қазір, жаңа өзгерістер? 30 мыңнан астам, да? Біздің бұл қазақстандықтар, жастар шетелде оқиды мысалы. Соның ішінде 10 мыңдай
Ресейде оқиды, сосын 9 мыңдай осы Қытайда оқып жатыр. Болашақ арқылы шетелде қазір қана 1000 жарым адам оқиды. Сол көбінесе біздің азаматтарымыз, жастарымыз өз арқасы бойынша, мысалы, қалтасы бойынша оқиды. Болашақ арқылы 1000 жарым оқиды. Ол дегеніміз 2% мысалы. Жалпы стипендия біздің жастарымыздың шетелден білім алып келген, мен ойымша өте дұрыс құбылыс. Әлемде де бұл құбылыс өте дамып жатыр. Мысалы, халықаралық студенттер деген бар. Қаншама студенттер? 1487 болашақтан болса, 10 мың ішінде. Қалғандар жеке адамдар. Қалғаны, мысалы, 28 мыңы, 29 мыңы, олар өз қаражатын оқиды. Ол да дұрыс. Әлде ана кішкентай, бізде біз білесіз, Қытай арқылы, Қытай мен Ресей мен біздің келісім шарттары бар. Сол арқылы да оқиды. Соның ішінде қазір көріп отырсыз, статистика бойынша, магистратура бойынша көбісі бізде оқиды қазір. 1137. Бакалавриат 167 бакалавриат қалып отыр қазір. Олар да бітірейін деп отыр. 2017-2018 жылы бітіріп келеді соңғы бакалаврлар. Сосын 83 PhD докторанттар оқып жатыр. Сосын 96 адам ұлттық тағылымдамалар. Соның ішінде көбінесе сол дәрігерлер мен мұғалімдер тағылымдаманы өтіп жатыр. Бұл біздің үлкен жетістігіміз қазір 35% барша біздің оқып жатқанымыз техникалық мамандықтар бойынша оқып жатыр. Алғашқы жылдары 10-15% болатын. Қазір көбейді ғой. Қазір көбейді енді. Енді мына үлкен мәселе түлектерді жұмысқа орналастыру мәселесі. Қазір міне 8367-сі бітіріп келді, маман болып келді. 99.4% жұмысқа орналастырылды. 40 адамы қазір жұмыс іздеп жүр. Соның ішінде осы 2015 жылы бітіріп диплом күтіп жүр. Олар да жұмысқа орналасады. Көріп отырсыз, статистика өсіп жатыр. Жұмысқа орналасу показателі, көрсеткіші өсті. Көбісі 54.5% мемлекеттік ұйымдар мен органдарда жұмыс істейді. Мемлекеттік секторда жұмыс істейді. Сосын 30%-ға жуық жеке секторда жұмыс істейді. Соның ішінде өз компанияларын жасағандары бар, өз стартап компанияларын ашқандары бар. Сіз білесіз, қазір ол үлкен жақсы жаңалық. Сосын ұлттық компанияларда 1.5%, шетелдік компанияларда 14.5% ол жұмыс істейді. Осы көпсін айтатын еді, болашақ бітіргендер кілең ұлттық компанияларда жұмыс істейді. 1.5% екен, ол енді көбінесе. 1.5%? Осы көбінесе Самұрық Қазына мен Қазмұнайгаз. Көбінесе жеке секторда көп жұмыс істейді. Жеке сектор, жоқ, мемлекеттік секторда жаңа мемлекеттік ұйымдар, ол деген жаңа РГП, РГУ дейді, солар, сол көбінесе сол мектеп кіреді, жоғары оқу орындары осы жерге кіреді. Мемлекеттік сектор жалпы. Оқу орындарда осы. Оқу орындарда, бәрі соның ішінде. Бізде қазір 400 мемлекеттік қызметте жұмыс істейді. 400 түлек. 112-сі Назарбаев зияткерлік мектебінде істейді. 350-сіздерде істейді. Міне, қандай, міне, болашақ бағдарламасының бір пайдасы білім саласында өздері білім алып келіп, мысалы, 112-сіздерде жұмыс істейді, 350-сіздерде жұмыс істейді. Енді мынау қандай жаңалықтар бар сіздерде? Мысалы, алдағы уақытта жастарға көбірек болашаққа түсуге қандай мүмкіншілік бар мысалы? Дұрыс айттыңыз. Енді болашаққа мен осы бағдарламаны пайдаланып отырып, мен жастарды, ауылдың жастарын болашақ бағдарламасына түсуге шақырамын. Бұл фантастика емес. Болашаққа түсу әбден мүмкін. Арман болу керек, және мақсат болу керек. Оған көптеген мүмкіншіліктер бар. Ағылшын тіліңіз жетпесе, бізде ағылшын тілдік мектебі бар қазір. Алтай айтып кеттім, Қазақстанда оқытамыз, келесі Алтайын шетелде оқытамыз. Осы жыл, 2015 жылынан бастап бұл жүйе жұмыс істеп жүр. Докторанттың санын көбейтіп жатырмыз. 2013 жылынан бастап 2,5 есе өсті. PhD-ға, докторантураға түсетін азаматтар, біз оларға қош келдіңіздер дейміз. Өйткені бізге керек инновациялық жаңа экономикаға докторанттар керек. Жоғары білім мамандары керек. Соны біз қазір қолға алдық. Split PhD дейді ол бағдарлама. Біздің отандық университетпен бірлесе отырып, жарты уақытын осы біздің қазақстандық университетте оқиды, жарты келесі уақытын шетелде оқиды. Сонда бір совместный, да, бірлескен докторантура болады. Тағылымдама бойынша да мүмкіншіліктер бар. Дәрігерлерге, мұғалімдерге, ғылыми қызметкерлерге тағылымдама бар. Әрине, олардың саны қысқартылды. Қаражат жағынан да басқаша объективті факторлар бойынша қысқартылды. Бірақ тағылымдама қалады, олар болады. Бір айдан 12 айға дейін шетелде білім жетілдіру үшін ондай мүмкіншілік бар. Мен тағы бір жаңалықты біздің телекөрерменде білу үшін айтайын. Енді өздеріңізге белгілі, біз 2 жыл болды. Серпін деген әлеуметтік жобаны іске асырып жатырмыз. 5 облыстың балдарын, бала туу деңгейі көп,
көбінесе қазақ мектебінде оқыған балдар, ауылда тұратын балдарды техникалық мамандық беру үшін біз 9 облысқа бала туу деңгейі төмен, кадр жетіспейтін облыстарға апарып оқытып жатырмыз. Және осы бағдарламаны биылдан бастап болашақ бағдарламасымен бірге жүргізетін болады. Сол туралы бір айтып берсеңіз. Осы серпін бағдарлама арқылы осы оңтүстіктегі студенттерді, ауылдың студенттерін жағы солтүстік университеттеріне жіберу, оларды сол жаққа жіберу мәселесін қолға алу үшін сондай жоба жасалды. Я тек солтүстік емес, шығыстан бастап солтүстік, батыс облыстар, орталық, ол Ақмола облысы, Қарағанды облысы да бар. Мен бұл жерде түсіндіріп кетейін. Бұл жерде басты мақсат мынау ауылда тұрған, ауылда мектепте оқыған, білім деңгейі әлі толық дамытамаған, бірақ талантты жастарды алдымен Қазақстан ішінде басқа облыстарға апарып сапалы білім беру, сол жерде жүріп шет тілін оқыту, ары қарай болашаққа түсуге мүмкіншілік жасау. Сонда біз тек қана Алматы мен Астана емес, барлық облыстарды бірдей қамтуға мүмкіншілік пайда болады. Әсіресе мына оңтүстік жақтағы көп жастар бітіретін мектептерден балдарды болашаққа тарту мүмкіншілігі болады. Болашақ бағдарламасына бакалаврды алмау, мен ойымша, әлде де бір асығыстау шешім болған сияқты. Назарбаев университеті барлық мамандық бойынша оқытуы мүмкін емес. Мысалы, соның ішінде қазір Назарбаев зияткерлік мектепті бітірген балалар бар. Мысалы, шетелге барып оқу мүмкіншілігі, енді ол бала, мысалы, осы жерде мамандығы сәйкес келетін университет таппаса, не жасайды? Бұл проблема бар ма, жоқ па, қалай ойлайсың? Бұл проблема бар. Осы жылдар ішінде 3185 бала бітірді Назарбаев зияткерлік мектептерін. 336 бала қазір шетелде оқып жатыр. Стэнфордта оқып жатыр, Уорвикте оқып жатыр, мысалы, Гарвардқа түсем деп жүрген балалар бар, мысалы. Солардың мына 336 баланың 248-і сол шетелдің грантына қазір оқып жатыр. Бұл нені көрсетеді? Ертең сол балалар сол жерде қалып қоюы мүмкін. Егер болашақпен оқыса, қайтып келіп жұмыс істеуге міндетті. Ал ол балалар қалса, оған ештеме деп айта алмаймыз. Ол қалса өз құқығы бар. Дегенмен де бұл жерді біз қайтып қарауымыз керек сияқты, қалай ойлайсыздар? Меніңше қайтып қарау керек. Мысалы, мынау Кореяның Пусан университеті 50 грант бергенде біз сұрадық, не үшін беріп жатырсыздар деп. Сонда ол кісілер айтты, біз Қазақстанға инвестиция жасаймыз. Сол кезде сол біздің Қазақстанда ашқан кәсіпорындарда біздің технологияны білетін, жұмыс істейтін азаматтар керек деді. Дұрыс айтасыз. Осы жерде ең үлкен байлық бізде адам капиталы ғой. Сапалы адам капиталы, талантты балдарымыз. Одан да баратын болса шетелге, біз мемлекет бағдарламасымен барған дұрыс. Сол себептен мен ойымша осы болашақ бағдарламасының төңірегінде әлде де өзгеріс жасауымыз керек. Бұл мәселені әлде бізге Назарбаев университеті сияқты бірнеше университет жасау керек. Соларға түсу үшін, Қазақстанның ішінде оқыту үшін. Әлде осы болашақ арқылы ең дарынды балаларды халықаралық олимпиаданы бітіріп, жүлдегерлерін болашақ арқылы бір кішкене бакалавр жасап, сол арқылы жіберу мәселесін біз былтыр 2015 жыл комиссия талқыладық. Біз шешкеніміз 2018 жылдан бастап осы призер международных олимпиад дейді, олимпиаданың жүлдегерлеріне және ең дарынды балаларға соларды іріктеп алып, дарын жүйесі бойынша зияткерлік мектептер арқылы жинап алып, соларды болашаққа жіберу мәселесін біз өзің жоспарымызда қойдық. Ал енді бізге бүгін көп телекөрермендер көріп отыр, ой түйеді. Біреуіне білім жетіспейді, біреуіне батылдық жетіспейді, біреуіне ақпарат жетіспейді. Мысалы, сіздер әрқайсыларыңыз бір қысқаша осы жастарға, біз тыңдап отқандарға бір түйін айтып кетсеңіздер, мысалы, бір жарты минуттың көлемінде әрқайсыңыз. Болашақ бағдарламасы бұл арман емес, бұл алдыңызға қойған мақсат болсын, сол мақсатыңызға жете беріңіздер. Қазір халықаралық деңгейдегі білім алуға мүмкіндік бар. Көптеген мынау техникалық жүйе осыған көмектеседі. Сондықтан да білімді тек қана мектеп береді, тек қана мұғалім береді деп ойламай, өз бетінше ізденіп, балалар өз бетінше ізденіп оқыса, ол барлық биікті алынбайтын асу жоқ дейді ғой. Барлық жеңіске жетуге болады деп ойлаймын. Жастар, жас азаматтарға айтатыным, біріншіден уақытты босқа жібермеу керек. Қазір әлемде айтып жатыр, біз психологтар 30-ға дейін бәрін үлгеру керек. 30-ға дейін. Оқуды да, отбасы жағынан да бәрін қолға алу керек. Өйткені одан кейін кеш болады. Сол себептен уақытты жібермей, әр уақыттың өзінің несі бар, мақсаты бар. Оқу жақсы мектепті бітіріп, жақсы жоғары оқу орнын бітіріп,
болашаққа түсеме, әлде шетелге барама, осы Қазақстанда қалама, өз маман, өз саласының үлкен маманы болу керек. Әрқашанда сапалы білім алуға және халықаралық стандартқа сәйкес және маман болуға тырысу керек. Бізді көріп отырған әрбір тыңдаушыға, әрбір көрерменге және соның ата-анасына айтарым, ең бірінші білімге құштар болу керек. Мен жастарға айтатыным, бүгін сапалы білім алуға мүмкіндіктер өте жоғары. Сол мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыздар. Ал ата-аналарға айтарым, балаларыңызға жақсы оқы деп жүгіртпеңіздер, балаларыңызға жақсы оқуға жағдай жасаңыздар. Құрметті телекөрермендер, құрметті студия қонақтары, осымен хабарымыз аяқталды. Әрқайсымыз білім саласында қызмет атқарамыз, әрқайсымыз бірге атсалысып, қолымыздан келген жасап, оқитымыз оқып, қалғандарымыз оқытып, түсіндіріп, барлығымыз жұмылып осы білім саласына дамытуға мүмкіндік жасайтын болсақ, онда экономикасымыз да жоғары деңгейде дайын, үлкен жетістікке жетеді және мемлекетіміз гүлденіп 30 мемлекет, дамыған мемлекеттің қатарына қосылады деген сеніміз мол. Онда барлықтарыңызға рахмет, хош, сау болыңыздар.